Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Сыралғының бүгінгі тақырыбы қылықты келіншек деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Байланыс нөміріміз 417-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Ақын Қуаныш Өнербек, және де Жетсу келіндер орталығының мүшесі Гүлім Болат Ханғызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Енді жалпы бізде сыралғыда әр түрлі жаңағы отбасылық мәселелерге байланысты тақырыптар қозғалады. Өздеріңіз көргенсіздер, я білесіздер. Жалпы бүгінгі тақырыпты қылықты келіншек, қылықты әйел деп алып отырмыз. Жалпы айтыңыздаршы, Қуаныш, айтыңызшы, жалпы қылықты әйел деген сіздің түсінігіңізше қандай? Қандай әйел? Жалпы қыз қылығымен дейді ғой қазағымызда. Қызды қырық үйден тыйым дейді. Жалпы қылықты қыз, қылықты келіншек қайдан шығады? Ең үлкен мәселе осы жерде жатыр. Бұл жаңағы қазақи отбасындағы берілетін тәлім тәрбиеден шығады. Ал мынау батыстың, болмаса басқа шетелдердің үлгісін, өнегесін, солардың дүниесін көріп өскен бала, яғни қыздар еліктеушілікте болады да. Ал біздің мына қазағымыздың бұрынғы өздерінің жаңағы сырғасы, басқа да қазақи оюлы киімдері, сол сияқты дүниелердің бәрі қалып қояды да, жаңағы қылығынан айырылып жатады. Ал енді қыз қылығымен көрікті ғой әрине. Бұрымды, әдемі, ұзын киінетін, енді қыздың көркі ғой жалпы. Қазіргі таңда қылықты қыз, қылықты келіншек дегендер бар ма жалпы? Енді көпке әрине топырақ шашпаймыз, барлығы қылықты емес деп айтуымыз әрине дұрыс емес, бірақ сонда да. Жалпы жаңасыз айтқандай, көпке топырақ шашуға болмайды ғой. Мына енді батысқа еліктеп, жаңа мен айтқандай, сондай дүниелеріміз бар енді. Бірақ та кейінгі уақыттарда қазағымыздың салт дәстүрі жанданып, жаңғырып келе жатыр ғой. Соның арқасында мына келіндер сын өтіп жатыр. Сол дүниелер арқылы ақырын-ақырын қазір қайтадан қалпымызға келе жатырмыз. Аллаға шүкір, ол жағы өте қазір жақсы деңгейде келе жатыр. Қуаныш, рахмет. Енді біздің студиямызға бүгін сондай бір қылықты келіншектің бірі, Жетісу келіндері орталығының мүшесі Гүлім ханым келіп отыр. Гүлім, айтыңызшы, ал сіздің түсінігіңізде қылықты деген қандай? Жаңағы әдемі боянып алған, иә, жаңағы қасы көзі енді керілген деп айтайық қазіргі заманауи тілмен, иә. Жалпы сіздің ойыңызша қандай қылықты келіншек деген? Енді бүгін бір өзекті бір тақырыптардың бірі қозғалып отыр ғой. Қылықты әйел дегеніміз жалпы осы Құран кәрімде айтылған адамзат баласын дейді Алла Тағала барлығын көркем мүсін етіп жараттық дейді. Бірақ соның ішінде әйел азаматтарын, әйелдер қауымы бір өте нәзік, әлсіз болып келеді. Сондықтан бұл қылықты деген кезде біздің көз алдымызға бір еркелікпен ерінің алдында, бір көркем мінезімен ерінің алдында жүретін бір әйелдерді біз көз алдымызға елестетеміз. Бірақ та қылықты әйел дегенде ол қылықты әйелдің өзі қандай? Қылықты әйел дегеніміз әйел адам шаңырақ көтерген кезде үйленіп отбасын құрғанда міндетті түрде біз отбасының ұйытқысы әйел деп айтамыз. Қыз өссе гүлдің көркі, елдің көркі, гүл өссе жердің көркі деп айтамыз. Жалпы осы отбасының ұйытқысы бұл әйелдер. Әрқашанда әйел осы қылықтылығымен өзінің ерінің алдында бір кереметтей бір әдемі киініп, өзін өзі күтіп, ері жұмыстан келген кезде тәтті тамақтарын пісіріп, үйде бір орыс жанжал болса, әрқашанда ақылмен шешетін болса, ол міндетті түрде қылықты әйел деген міне осыны айтуға болады менің көз алдымда. Енді айтыңызшы Гүлім, жалпы отбасылы болғаннан кейін кез келген жаңағы келіншек, иә, өзінің ерінің алдында әдемі, иә, киініп, жаңағы үйі жинақы тұрса, әрине ол барлығында осындай дүние қалыптасқан. Бірақ айтыңызшы, жалпы осылай үйде ғана ерінің алдында ғана боянып сәнденіп жүру шарт па? Жоқ әлде сыртқа шыққанда да әйел адам осындай дүниелерді сақтау керек пе?
Енді менің ойымша, қазір 21-ші ғасыр, қазір көбіне байқайсыздар, заман дамыған, көбіне әйелдер қауымы барлығына тыпырық шашуға болмайды, бірақ қазір бір жасандылықты байқаймыз көп әйелдерден. Кірпік жалғаймыз, ота жасатады әр бір дене мүшелеріне, бірақ ерінің алдында табиғи болған әйел азамат үшін, әйел адамдар үшін табиғи болған өте дұрыс. Бірақ көшеге шыққанда мейлі жұмыста болсын, әйел адам өзіне күтіммен қараса, әдемі болып жүрсе, онда ол кез келген ортада сыйлы болады. Орыстардың мақалы бар ғой, киіммен қарап қарсы алып, ақылымен қарап шығарып саламыз дейді. Сондықтан әйел адам қашанда әдемі, өзіне күтіммен қараған, жинақы, таза болып жүрген өте дұрыс. Енді осы орайда Қуаныш Мырзадан сұрайық. Қуаныш Мырза, сіздің ойыңызша қалай? Бірақ көп жерде былай естейміз, иә, жалпы әйел адам ерінің алдында ғана әдемі болып жүруі тиіс. Ал басқа жаңағы ер азаматтардың алдында ол тіпті жаңағы әшекейін көрсетпеуі керек деп айтып жатады, иә? Енді бұл жерде Жадыра ханым, жаңағы дін тұрғысынан, ислам тұрғысынан айтсақ, әйел адам көбінде жаңағы әулет жерін көрсетпеу дейді ғой мысалы. Соған байланысты айтатын дүние. Бірақ та қазіргі ортаға, қазіргі қоғамға байланысты сәйкес келмей қалады. Өйткені әйелдер қауымы мысалы мектепте жұмыс жасайды, иә? Мектепте жұмыс жасаған кезде енді ол жерде жаңағы орамалын тағып басына олай бара алмайды ғой. Енді жаңағы әйел азаматшалар мысалы жаңағы айтып кетті ғой, Гүлім айтты ғой жаңағы. Мысалы әдемі киініп, адам көркі шүпірек қой, ұзын киініп, әдемі киініп, көркем жүрсе, сол қазіргі әйелдерге жеткілікті деп айтуға болады. Енді мысалы көшеге шыққан кезде, енді әдемі қыз келіншекті көргеннен кейін әрбір ер азамат қарайды міндетті түрде, оны біз жасыра алмаймыз, иә? Сонда біз қалай жүруіміз керек? Енді сіз дұрыс айтасыз, ол көз деген дүние ғой. Кез келген адам көркем дүниені, әдемі дүниені, жақсы дүниені көргісі келеді ғой. Енді әдемі сұлу қыздар өтіп барса жаңағы енді ер азаматтар бір қарап қалып ол ғажап дүние емес. Ол мысалы болып жатқан дүние қазіргі ортада қоғамда. Енді бірақ десе де осының барлығы қыз тәрбиесіне байланысты дүние. Енді тектілік деген бір жақсы ұғым бар қазағымызда. Осы тектілікті сақтап айналайын қызым, енді бәрімізді қыз өсіріп отырмыз ғой. Айналайын қызым ұзын киініп жүр. Айналайын қызым әдеп сақта. Бұның бәрі жаңағы көркем мінез, сыпайылық соның бәріне жатады да. Сонда жаңағы өз жүрген ортасында өзінің бір жақсы тұлғасын қалыптастырады деп ойлаймыз. Ең бастысы тәрбие дейсіз ғой, иә? Ең бастысы тәрбие дұрыс болса, онда барлық нәрсе дұрыс болады. Енді айтыңыздаршы, өкінішке қарай қазір қыздарымыздың мысалы жасанды сұлулық дегенді жаңағы көбейіп кеткен сияқты, иә? Үлкен апаларымыздың өзі былай айтып отырады. Қазір қыздар бір-бірінен аумай қалған. Иә, кірпіктері бірдей, жаңағы еріндері үлкейтілген, бірдей жаңағы шаштары да бірдей деп жатады, иә? Осының барлығын біз жасанды сұлулық деп айта аламыз ба? Әрине, менің ойымша оның бәрі жасанды сұлулық. Себебі Алла Тағала адамды қалай қылып жаратты, мысалы адамзат баласы қалай дүниеге келді, сол қалпында қыз бала өзін күтсе, жаңағындай бет күтімі дейміз, косметологқа барып тек қана жаңағы оталарды жасатпай, әртүрлі бет күтіміне жасайтын кремдерді жағып, тек жаңағы жасандылыққа менің ойымша жол бермеу керек. Өзінің табиғи сұлулығымен оны ер адам әйел адамын сүйетін болса, ол әйел адамның ешқандай жаңағы жасандылығына қарамайды. Ең бастысы әйел қараңызшы, қазір жігіттер қандай қыздарға қарайды? Әдемі, кірпігі жаңағы ұзын, шашы кесілген, иә, жаңағы қасы жасалған, татуаж деп жатамыз, иә. Міндетті түрде боянбаған табиғи сұлу қызбен жаңағыдай сәнделген қыз тұрсын, жігіттер бірден жаңағы әдемі қызға көз түседі, иә, расымен де. Бірақ та енді бәрібір де ол өмір бойы бірге тұрған кезде жаңағы әйелді өзінің әйелдікке алса ер азамат, ол бәрібір шынайы бет-бейнесін көреді ғой. Сондықтан әйел адам қашанда шынайы болу керек менің ойымша. Әрқашанда өзінің шынайы бет-бейнесі мен ерін сыйлай білсе, жалпы жүрегінде иманы болса айтады ғой, әйел азамат, адам әйелдің ең басты қорғаны ол оның иманы дейді. Жүрегінде иманы болса,
ата-анасынан алған тәлім тәрбиесі дұрыс болса, кішкентай шыр етіп дүниеге келген сәттен бастап, мына ата-анасы жақсы тәрбие берген қыз, ол міндетті түрде барған жерінде өзінің ерін сыйлай біледі. Қайын жұртының алдында абыройы міндетті түрде болады. Жалпы ортасында, қай ортаға барса да, ол келін, жаңағы ол әйел міндетті түрде сыйлы болады. Гүлім, айтыңызшы, жалпы қылықты болудың сыры сәндену ме, немесе оның жан дүниесі сырт бейнесінен маңызды емес болып қала ма? Қылықты әйелдің негізі ол ішкі жан тазалығы дейміз ғой, ішкі жан тазалығы, ол шынайылығы. Шынайылығы, әрине, және де әрине сырт келбетіне де қараған дұрыс. Бірақ шынайы болып, иманы болса, сабырлы болса, осы жалпы отбасының ұйытқысы болып отырған әйел, ол міндетті түрде қылықты болады. Сіздің ойыңызша солай болады. Қуаныш мырза, сіз айтыңызшы, жалпы қылықты болудың сыры сәндену ме? Енді бұл жерде бірінші мәселе, қазір мысалы салондар көбейіп кетті, сән салондары. Ол жерде мысалы қыз-келіншектеріміз барып, ол жерде жаңағы барлық жасанды дүние ғой, қарасаңыз енді. Қайтадан жаңағы кірген әйелді қайтадан шыққан танымай қалатын жағдай болады мысалы. Ал енді соны кішкене өзгертіп, үйде өзіне кішкене күтім жасап, жаңағы сіз айтқандай, өзін өзі сәндеп, жаңағы үйінде де сыртта да солай жүрсе, ол өте бір сүйкімді, әдемі, табиғи дүние ғой. Табиғи дүние әрқашан да тартымды болады. Ал енді екінші мәселе, жаңағы бұл жерде қызды қырық үйден тыйым дейді ғой. Жаңағы осы мәселенің өзекті тақырыбы, жалпы жаңағы қыз баланың отбасындағы тәлім тәрбиесіне байланысты жалпы. Барлық нәрсе осы бір сөзге ғана жаңағыдай. Осы сұлулықты бере алатын да сол үйдегі тәрбиелеп отқан анасы, анасы үлкен мектебі ғой. Ал енді сұрайыншы, жеке жаңағы өміріңізге қатысты, жеке басыңызға қатысты. Жалпы өзіңіздің келіншегіңізге осындай жаңағыдай талаптар қоясыз ба? Сен менің алдымда ғана әдемі болып боянып жүруің керек, не болмаса сыртқа шыққанда кәдімгідей басыңа орамалыңды тағып, я ұзын көйлегіңді киіп деген сияқты дүниелер айтылды ма сіздердің отбасыларыңызда? Енді әр үйдің тәртібі әртүрлі бұл жерде. Біздің үйдің мысалы тәртібі, біздің үйдің тәртібі өзіміз жаңағы үйде барлығымыз намаздамыз, мысалы намаз оқимыз, ол жерде жаңағы жаңадан түскен келінге өнеге өсиет келген кезде айтылатын дүние басыңа жаңағы орамал тақ, содан басталады. Ал енді жаңағы үйде жүрсе де, жаңағы сыртта жүрсе де, енді мына тойға шығып бір қуанышты жағдайға жаңағы тойға барады, енді ол кезде енді орамал таға алмайды, өйткені жаңағы шашына безендіреді. Ол кезде ешқандай тыйым салмай, өйткені бірақ күндік той жағдай ғой. Енді барлығы үлкен жаңағы қуаныш болып жатыр. Ол жерде жаңағы өзімнің қатары қатарлас. Қалған уақытта не істейді? Қалған уақытта мысалы басына орамалын тағып жүреді. Сыртқа шықса да? Сыртқа шықса да мысалы. Сіз міндеттедіңіз бе, жоқ әлде өзінің қалауы сол? Жоқ, мен міндеттегім жоқ. Ол енді өзінің жолдасымның өзінің қалауы. Өйткені оның бойында да жаңағы сіз айтқандай иман, жүрегінде Алла деген бір жақсы сенім бар да үлкен. Содан барып жаңағы орамалмен, яғни жаңағы жаулықпен жүруді жақсы көреді. Айтыңыздаршы, жалпы келіншектің сырт келбеті маңызды ма, жоқ әлде жаңағыдай жан дүниесі маңызды ма? Әрине жан дүниесі маңызды. Енді сырт келбеті де әрине бірінші орында алады ғой. Өйткені ер адам бірінші, ең бірінші әйелді көрген кезде сырт келбетіне қарайды, әдемілігіне қарайды, сұлулығына қарайды. Бірақ кейін отбасын құрғаннан кейін оның ішкі жан дүниесі таза болмаса, ол әйел жаңағы отбасын жаңағы берекесін келтірмесе, бала шағасына тамағын жасап қоймаса, ер адамын сыйламаса, жаңағы ер адамның бір саты төмен тұру керекпін деп өзін ойламаса, оның ешқандай бір маңызы жоқ. Сондықтан әрине бірінші ішкі жан тазалығы бірінші маңызды. Сіз сыртқа шыққанда жаңағыдай боянып, сәнденіп шығасыз, иә? Енді әрбір қыз келіншек өзінің нәзік екенін, иә, өзінің жаңағыдай әдемі, сұлу келіншек екенін көрсету үшін әрине оның барлығын жасайды, иә? Сізде ешқандай жаңағыдай тыйым болған жоқ па?
енді мен тұрмыс құрған кезде, әрине, қысқа кимеу керек. Ата енем бар дегенде, отбасынан алған тәрбием бар дегенде, барынша инабатты келін болға. Енді, мысалы, оның барлығы бір қысқа кию емес. Ну, бірақ та енді сондай қатты шектен тыс боянып, шектен тыс бір қатты жасандылық жасап, мен ондай жасамаймын. Өйткені менің ерім, жолдасым оған қарсы. Тек табиғи түрде кішкене ғана боянып, сыртқа шыққанда күтіммен әдемі киініп шығуға тырысамын. Енді Гүлім, мынадай сұрақ қояйыншы сізге. Жалпы ұзын киіп деп қалдыңыз, иә? Енді қалай айтсақ, қатты емес, иә, өзінің бір қалауыңызша өзіңіз боянып шығасыз, оның бәрі бір осы бір жасандылық емес пе? Мысалы, мен келін болдым, мен жаңағыдай елдің алдында осылай көрінуім керек, мен жаңағыдай ерім бар, әйелмін, келіншекпін деген сияқты. Олай да айтуға болмайды, себебі әр әйел өзін жақсы көреді ғой, өзіне деген құрметі бар әйел, ол міндетті түрде сыртқа шыққан кезде боянады, киінеді. Ал өзіне күтіммен қарамайтын әйелді, ол басқа адамдарда ол кісіге басқаша көз қараспен қарайды деп ойлаймын мен. Көрдіңіздер ме? Демек, басты мәселе сырт келбетте болып тұр ғой, иә? Қалай ойлайсыз? Бұл жерде өз өзіңді сыйласаң, жат жанынан түңіледі дейді ғой. Бір жақсы үлкен мәселе болып отыр. Жаңағы сыртқы және ішкі екі жақтылы дүниеге бұл жерде байланып тұр ғой барлығы. Жаңағы Гүлім айтқан енді жаңағы өзің көрген тәлім тәрбиесі, мысалы үйдегі өзің отбасындағы ата анасынан алған тәлім тәрбиесін өзінің мынау келін болып түскен жерінде ары қарай жалғастырып отырды. Енді бірақ та деген әңгіме бар бұл жерде. Енді мынау қоғамдық ортада үлкен жұмыс атқарып жатқаннан кейін енді ол жерге бір әдемі сәнденіп бармаса тағы ыңғайсыз енді. Шыны керек. Енді ол жағында мысалы қазір енді өте қатты сәнденіп кететін болды бірақ қазір қыздар. Бірақ енді мынау салт дәстүріміз қатты жаңғырып кетеді ғой қазір. Енді ақырын-ақырын бір жаңағы табиғилыққа қарай көшеді деген ойдамыз. Демек, біз жаңағыдай ер адамның алдында ғана сәнденіп жүру дегенді жоққа шығарамыз ғой, иә сонда. Иә, жалпы ер адамның алдында ғана емес, жалпы адамда ұстаным болады ғой. Жалпы әрбір адам баласында бір мынау асыл дінімізде, ислам дінімізде де мысалы көркем сөз, әдеп, мысалы мәдениет барлығы біздің мына салтымыз бен дәстүрімізде, өзіміздің мынау дінімізде бұл өте қалыптасқан дүние, бұрыннан бар дүние. Ал енді бізде де осы дүниені ұстануымыз керек. Біз жаңағы мысалы екіжүзділік деген дүние қазір мынау қоғамда көп қой. Оған салынбауымыз керек. Өйткені бізді көрген бала солай тәлім алады да, ал бізді мысалы жігіттер тақия киіп, мысалы әйелдер камзол киіп, мысалы көшеде жүрсе қандай жарасады? Мысалы Наурыз кезінде мына орталыққа барсаңыз бір қазақи иіс аңқып тұрады ғой. Сонда жаңағы бір әдемі көркемдікті көресіз да, табиғи сондай дүние. Кезінде мынау әз тәуке хан жиренше шешені сынамақ болып жиренше шешеніге тосынан сұрақ қояды дейді, бес бақыт дегені деп. Содан сөзден тосылып көрмеген жиренше шешен тұрып айтады дейді, астыңдағы атың жақсы болса жалғаның пырағы, балаң білімді болса жаның мен тәнің шырағы, алған жарың жақсы болса бірінші иманың, екінші жиғаның, үшінші бақыт пен байлықтың тұрағы дейді. Міне жаңағы жерде енді әйелдердің сондай жан жақтылы көркем болуы бұл отбасыға деген үлкен сыйлық деп айтуға болады енді. Ал енді қазіргі уақытта жалпы айтып жатыр ғой, иә Гүлім, енді барлық қыздар деп айтпаймыз, барлығы ұзын киеді, иә, ерін сыйлайды, ата енесін сыйлайды деген сияқты, иә. Мысалы жалпы көңіліңіз тола ма қазіргі келіншектерге? Жалпы көңіл толатын және көңіл құлазитын сәттер де болады. Өйткені бір жерге барсаңыз, бір жиын тойға барсаңыз, бір жеңешелеріміз жүреді. Жаңа ағамыздың жағдайын жасап, отағасы деп, тура қандай сол жерде әдемі бір жүректі сезім болады да. Ал енді бір жерге барасыз, ол жерге барсаңыз, ол үйдің жаңағы басқарушысыз кім? Мысалы ана аға мен тәте тұрса бір тойда, мысалы ол жерде жаңағы тәте басқарып жүреді да, жаңағы үйдің барлық мән жайын сол кісі біледі. Ал ана аға соңында қарап тұрады, ауыз ашылып не болып жатқанын білмейді, келіп жаңағы
әйелінен сұрап атады. Бұл жердегі айтатын дүние, әрқашанда жаңағы әйел азаматшалар, мысалы, ер азаматты сыйлау керек. Қазір керісінше болып кетті. Қазір мысалы, көп жағдайда көріп жатамыз. Мысалы, балалардың көзінше жаңағы анасы әкесін, ой, мынаның қолынан дымда келмейді, ой, мынау сүйтеді, деген сондай бір жаман бір әңгімелер айтып атады. Ал енді оны тыңдаған бала әкесіне деген сенімді жоғалтады. Ал енді сол жердегі дүниені көріп естіп отырған қыз бала оның санасына, психологиясына кәдімгідей әсер етеді. Демек, ол өскенде дәл анасын... Ол өскенде сол анасының жаңағы сынын қайталайды. Қылығын қайталайды. Сонымен ол қыздың мінезде солай қалыптасып, ертең күні жаңағы көркем мінездің барлығын жаңағы көркем мінездің барлығы кетіп қалады да. Сонымен ол бір шәргез мінезге ұрысқаққа сомар ертең одан туған бала не болады мысалы. Енді айтыңыздаршы жалпы қылықты әйел деген тіркес жалпы дұрыс па? Қылықты әйел деген тіркес менің ойымша енді ол дұрыс. Бірақ қылықты әйел дегенде ол қылықты әйелдің өзінің бір ақылдылығы да, парасаттылығы да, білімділігі де, тәрбиесі де, жүрегіндегі иманы да мен жоғарыда айтып өттім. Барлығы бір-бірімен ұштасып отыру керек. Айтады ғой, қазақта бір мақал бар. Жақсы әйел жаман еркекті би етеді, жаман әйел жақсы еркекті құл етеді дейді. Жақсы әйел ерінің көңілін өсіреді дейді, жаман әйел ерінің отын өшіреді дейді. Осындай бір керемет сөзден біз байқаймыз қазір. Көбіне біз мына қоғамда ажырасуларды байқап жатамыз. Бұл ажырасудың барлығы неге байланысты? Менің ойымша отбасының жаңағы ұйтқысы болған әйел адамдарға байланысты. Айта беріңіз. Әйел азаматы, әйел адамдары жаңағы осы отбасының ұйтқысын келтіріп, ерін сыйлап отырса, балаларына дұрыс тәрбие берсе, онда бізде ажырасу саны азаяды, бақытты отбасылар көбейеді, саналы, салиқалы ұрпақтарымыз көбейеді деп ойлаймын. Енді Қуаныш мырза, сізге мынандай сауал қойғым келіп отыр. Жалпы жаңағы айтып жатырмыз, иә, әйел қашанда сұлу, иә, деп айтып жатырмыз ғой. Демек, мүмкін жаңағы қылықты әйел дегенді әдепті әйел деген тіркеске ауыстырсақ қалай болар екен? Бұл жерде қылықты әйел емес деңізі. Қылықты қыз әдепті әйел болса, тіптен керемет. Тіптен керемет айтылады да. Өйткені қыз қылығымен де жатады мысалы. Иә. Көбінесе қылықты деген сөз қыздарға қыз мысалы қылығына қолданып кетті, жаңа қылықты әйел болса, ол ары қарай кішкене бір дөрекілі келіп жатыр да. Енді жаңа қылықты қыз әдепті әйел деп айтылса өте жақсы. Рахмет, Қуаныш мырза, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмысыз да. Саламатсыздар ма? Ассаламу алейкум, кеш жарық. Құрметті Жетісу телеарнасының ұжымдары, сіздерге көп-көп рахмет. Мынау енді ортан жұртта отырған ән. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Әттең, жаңа хабарласқан көрерменіміз бізге қайта хабарласа жатар. Біз әңгімемізді жалғастыра берейік. Жалпы, неге осы сұлу әйел еркектің соры деп айтып жатады? Қалай ойлайсыздар? Мен айтайын ба? Айтыңызшы. Сұлу әйел еркектің соры деп айтады, себебі бәріміз дүкенге барсақ та ең бірінші әдемі сұлу затқа қараймыз ғой. Сол сияқты кез келген ортада сұлу әйелге менің ойымша енді барлығы бірінші қарайды, киіміне қарайды, келбетіне қарайды. Сондықтан содан бастап бізде отбасыда қызғаныш деген туындайды. Сұлу әйелді менің ойымша әрбір еркек қызғанады. Әйелі сұлу болса, бірақ сол қызғанышты тудырмас үшін әйел ақылды болу керек. Сонда не істеу керек, өзінің әдемілігін жасырып жүру керек пе, әлде қалай? Жоқ, әрине, әдемілігін жасырмайды. Қалай ақылды болу керек? Еріне оған сеніммен қарау үшін әйел адам сенімді ақтау керек менің ойымша. Еріне адал болу керек. Жалпы, жаңа айттым ғой, тәрбиесі дұрыс болса, жаңағы инабатты болып тұрса, жаңағы қылмыңдап, ер алдында бір басқа бір жаман қылықтар көрсетпей, өзінің орнын білсе, онда өзінің ері де сол әйелді бағалайды деп ойлаймын. Басқа әйелдерге қарағанда өзінің орнын біледі. Енді қазір қоғамымызда әр түрлі жаңағы қыз келіншектер бар, иә, расымен де енді айтпасқа әрине болмайды. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жаңағы көрерменіміз хабарласқан сияқты.
әттең үзіліп жатыр біздің байланысымыз. Қымбатты көрермендер, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі сұралғының тақырыбы қылықты әйел деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз сіздер үшін экранның төменгі жағында жазулы тұр. Ал дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар. Сұралғының бүгінгі тақырыбы қылықты әйел деп аталады. Енді Қуаныш мырза, айтыңызшы, сіздің ойыңызша қалай? Жалпы сұлу әйел еркектің арасында да сор ма? Бұл жерде енді... Сіз ойлана тұрыңыз, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен, тікелей эфирде сіз тыңдап отырсыз. Саламатсыз ба, жаңа ғана хабарласып едіңіз. Иә, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Айта беріңіз. Өнербек Қуаныш, Қуаныш Өнербек бауырыма бір жақсы сұрақ қойсам деп едім. Осы жалпы ер азаматтарға тоқал туралы қалай ойлайсыздар? Сол жайында айтып берсе. Сұрағым түсінікті ма? Қайталап өтіңізші. Жалпы ер азаматтарға тоқал алу жайлы қандай ой пікір білдіреді екен? Енді жалпы әйел зат туралы айтылып жатыр ғой. Сол себептен Қуаныш Өнербек бауырым. Өзіңіз қарсысыз ба тоқал алуға? Жоқ, қарсы емеспін ғой. Сол енді осы Қуаныш Өнербек бауырымның ойын білейін деген ғой. Жалпы аға, тағы бір сауал қойсам өзіңізге. Жалпы бүгінгі тақырыпқа байланысты қылықты әйел дегенді қалай түсінесіз? Сіздің ойыңызша қандай әйел қылықты деген? Енді қылықты әйел деген енді ер азаматтың жалпы әйел заты ер азаматтың қабырғасынан жаралған деп жатады ғой. Барлығына көнетін, тоқал алып беретін сондай әйел деп ойлаймын енді. Ойыңыз керемет екен, енді аға өзіңізді таныстыра өтіңіз. Мен енді ол жағын айтпай қояйын, ол жағы құпия. Рахмет хабарласқаныңызға. Өнердегі әріптесім ғой. Өзіңіз танып отырсыз. Енді бұл енді тоқал алам деп жүрген азаматтардың бірі жалпы. Енді жалпы енді тоқал мәселесін енді басқа алдыңғы бағдарламада айтып өттіңіздер ғой мысалы. Содан бері осы бағдарламаны көріп осы тоқал туралы біраз нелер айтып жүрген жігіттер болды енді. Жалпы енді жағдай болса алған дұрыс қой енді. Жалпы. Енді жаңа хабарласқан көрерменіміз өзіңіздің өнердегі досыңыз деп айтып отыр. Сіз әріптесіңіз бірнеше рет хабарласты. Әрең біздің жаңағы тікелей эфирге түсті. Енді жақсылап тұрып жаңағыдай жауап қайтарыңыз. Енді атын айтпай қойын жаңа азаматымыз. Енді даусын танып отырмыз ғой. Енді өнердегі досым бір жақ әзілдесіп жүреміз ғой. Мұндай енді өмір болғаннан кейін біраз азаматтар бас қосқан кезде жаңа әзілдеп жатамыз. Мынау тоқал мәселесі көп көтеріліп жатыр қазіргі уақытта. Сіздерде мынау саралы бағдарламасында да біраз күннің алдында өтті ғой сіздерде. Енді бұл жерде
біз тарихты қозғап кетеміз ғой көбінде. Абай атамызды алды, бердің мына көкелерімізді алып жатыр деген әңгіме. Енді бұл жердегі мәселе, енді кім қазір енді жағдай болады, әйелі қосылады, енді рұқсат дүние ғой. Рұқсат беріп тұрса. Иә, демек қарсы емессіз ғой. Қарсы емеспін. Жалпы енді кешіріңіз, бір сұрақ қойсам, енді көрерменіміз арасында да тоқал жайында айтқаннан кейін мына сұрақ туындап отыр. Жалпы осы ер азаматтар неге тоқал алуды жаңағыдай қалап тұрады енді? Өзінің келіншегі, яғни бәйбішесі қылықсыз болғаннан кейін бе, әлде қалай деп ойлайсыздар? Бұл жерде жаңағы тоқал мәселесі, мынау кейінгі жастардың жаңағы арасында бір анау үлкендерге еліктеп, олар неге тоқал алды екен? Бір жағынан жаңағы бір қызығушылық ретінде қарап жүрді, бірақ оның барлығына жағдай керек. Бірінші мәселе. Енді мен, демек жағдай болса, сіз де тоқал аласыз. Мен мысалы өз басым, өз жанұямды, сол Алла Тағала өзіме бұйыртқан әйелімді асырасам болды, маған тоқалдың керегі жоқ шыны керек. Бірақ басқалар алса. Бірақ басқалар жаңағы жағдай келсе ала берсін деп отырмыз ғой. Рахмет, Қаныш мырза. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен? Тыңдап отырмыз сізді. Көрермен, өзіңізге бір сауал қойсам, жалпы сіздің түсінігіңізде қылықта әйел деген кім? Қалай болады? Әйел ол отбасынан шығады. Әйел болған шалап, мысалға Қуаныш мырза айтты, орамал таққызамыз, анам екен, орамал тақсын, басын иман жүзі болып, қандай тәрбиесі болады. Орыстар айтады ғой, Горбатова могила исправит деп. Басқа әйел, енді жақсы әйел, жаман әйелді өмірге тартады. Жаман әйел жақсы еркек тартады. Жаман әйел кінәлі емес. Жаңағы қолынан соқсақ еркектерде кісі болады. Өз өзін сыйламай, түптене рахмет сізге, алғыс білдіреміз. Демек, орамал таққан әйелдер ғана қылықты емес, иә? Жалпы өзінің жаңағыдай сана сезіміне, өзінің ойлауына, иә, өзінің жаңағы иман жүзділігіне деп айтып жатыр. Жаңағы енді басында қойған сауалыма жауап бермедіңіз. Жалпы сұлу әйел еркектің соры ма деген сұраққа жауап берген. Бұл жерде енді сұлу әйел дейді. Енді бұл әдемі дүниеге, сұлуға, жалпы табиғаты жақсы дүниеге адам заттың бәрі қызығады ғой. Енді мысалы, жаңа мысалы келтіріп өтті. Мысалы жаңағы бір магазинде тұрған кезде дейді. Соның ішінде бір әдемі бір әйел зат тұрсын, қыз тұрсын мысалы. Барлығы соған қарайды дейді. Енді бұл жаңағы кіріп келген кезде бір түрі түсі әдемі тартымды әйел болсын, еркек болсын. Әрбір жаңағы адамзат оған бір мәрте қарап қалады. Иә, енді айтып жатады ғой, сұлу әйелге бір күнде тоясың, қылықты әйелге мың күнде де тоймайсың деп айтып жатады. Енді жаңағы беттің көркі, иә, ол мысалы қарасаңыз бір күндік дүние ғой. Бұл жүректің көркі бізге өмірлік қой, иә. Рахмет, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен? Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Өзіңізді таныстыра өтсеңіз. Мен өзімді таныстырмай қояйыншы. Мен Талдықорғаннан хабарласып отырмын, бірақ өзімді таныстырғым келіп отырған жоқ. Бірақ мына кісілерге кішкене бір жаңағы қылықты әйел деген жаңағы программалар болып отыр ғой, сол туралы кішкене бір сөз қоссам ба деп отырғаным ғой. Мархабат, тыңдап отырмыз. Енді қылықты әйел деген менің өзімнің ойым, жаңағы жасаған ісімен, жаңағы енесін сыйлағанымен, күйеуін сыйлағанымен, сонымен қылықты әйел деп айтады ғой. Мысалы жақсы жүрсе, жаңағы керемет бір болады ғой келіндер, вот сонымен өзім ойлаймын қылықты әйел деп. Ал енді жаңа тоқал дегенге келсе, мен осы ер адамдарға сондай таңғаламын. 5 баласы бар, 10 баласы бар адамдар аламыз дейді, соның үшін балаларын жеткізіп алу керек қой бірінші кезекте.
баяғы заманда жаңағы абай атамыз алған, ол кезде жаңағы жесір әйелдерді алған ғой енді. Қазір тоқал аламыз дейді, артындағыларына қарамайды. Артындағы балаларын бірінші өсіру керек қой, жеткізу керек, оқыту керек, шоқыту керек дегендей. Мен өзім солай ойлаймын, осы жаңағы осы бір немді пікірімді айтайын деп едім. Көрермен. Рахмет сіздерге. Көрермен, айтыңызшы, жалпы енесін, ерін сыйлаған келіншек қана қылықты болып саналама, сонда сіздің ойыңызша, сіздің түсінігіңізде. Енді бүткіл мысалы азаматтарды, енді үйіне келген адамдарды, жолдастарын дегенім ғой енді. Сол адамдарды айтады ғой, қылықты әйел деп. Өзінің жаңағы мейірімділігімен. Мен өзім солай ойлаймын енді, қылықты әйел деген сол ғой. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Енді жалпы айтыңыздаршы, қазір сәнге айналған жаңағыдай әртүрлі әшекей бұйымдар, тіпті мына тағып алған сырғамыз, сақинамыздың өзін бір жаққа барған кезде әйел адам жаңағы соның барлығын жаңағыдай үйде тастап кетіп, тіпті иіссудың иісі шықпау керек деп жатады. Бұмен қаншалықты келісесіздер? Демек, сыртқа шыққан кезде әйел адам келіншек, яғни өте қарапайым болып, ешкімнің көзіне түспейтіндей болып шығу керек пе? Негізі, бұл асыл дінімізде бар. Жаңағы сол дүниенің барлығы қызға қырық үйден тыйымнан шығып отыр. Мысал, ол жерде жаңағы көз тиіп қалуы мүмкін. Одан жаңағы сыртқа шыққан кезде жаңағы дүниелердің бәрін тастап кету деген, енді мынау қазақтың салт дәстүрі бар ғой. Салт дәстүрінде керісінше қыздарымыз қолына сақинасын тағып, шолпысын тағып, сәнденіп шыққан ғой. Иә, бұрынның өзінде. Иә, бұрынның өзінде мысалы. Менің ойымша енді қыз баласы нәзік жан ғой. Қыз баласы міндетті түрде ондай әшекейлерді тағу керек. Себебі не үшін жаралған? Ондай бізде ерте заманнан апа әжелеріміз білезік таққан, қыздарымыз жаңа шолпы дейміз, барлығы бұл қыздың көркін көрсететін бір бұйымдар ғой. Қыз бала әдемі болып жүру керек ортасында. Әдемі сырғасын тақсын, бірақ сол тойға барғанда, той жиынға барғанда әйелдер сол жаңағы әшекейлерін тағып барса қандай әдемі. Барлығы қызға қарайды деп ойлаймын. Енді жалпы қазақ айтады, иә, сұлу сұлу емес, сүйген сұлу деп айтып жатады, иә. Демек, жан дүниесінің сұлулығы маңызды емес пе бұл жерде? Жан дүниесінің сұлулығы маңызды. Мен жоғарыда айттым ғой, жан дүниесі мен сыртқы келбеті бір-бірімен ұштаса келе, әйел өзінің ақылдылығы, білімділігі, имандылығы, кішіге ізет, үлкенге құрмет көрсете отырып, ата енесін сыйлай білсе, ерін сыйлай білсе, үйге келген қонақты күлімсіреп, күлімдеп қарсы алса, көркем мінезімен жалпы өзінің кез келген ортада өзінің орнын көрсете білсе, онда міне соның барлығы менің ойымша қылықты әйел деп білемін мен өз басым. Енді Гүлім, мен сізге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңағыда ерінің алдында әдемі болып киініп жүру, иә, енесін жаңағыдай бір сөзін екі етпей, иә, енді расымен де бұның барлығы бір жасандылыққа жатпай ма? Сонда әйелдің қалауы қайда қалады? Мысалы, түнгі сағат ерің сенің жаңағыда түнгі сағат 2-де келсе, сен сағат 2-ге дейін әдемі қалпыңда сұлу болып киініп алып, жаңағы бояуыңмен сөйтіп отыруың керек пе, әлде қалай? Жоқ, қарине, енді үйде жүргенде таза жүріңіз, өзіңізді күтіп жүріңіз, түзде жүргенде, жұмысқа шыққанда өзіңізге қарап жүріңіз, бірақ барлығы шынайы болу керек қой. Жүрегімен жасаған нәрсе ол қашанда кез келген адамның көңілінен шығасыз. Ең басты жүрекпен, ниетіңізбен, Алланың алдында өзіңіздің ниетіңіз дұрыс болса, ол жалпы ер азаматыңыздың алдында да сыйлы боласыз, сүйкімді боласыз. Мен бұл сұрақты қойып отқан себебім осында. Жаңағы қыз келіншектер бар. Қуаныш мырза, сіз менімен келісетін шығарсыз, иә. Жаңағыдай кәдімгідей бір жасандылық. Екі жүзділік, жаңа өзіңіз бір сөзіңізде айтып кеттіңіз, иә. Айтыңызшы, мысалы, неге сондай дүниелерді жасайды? Неге жаңағы жасандылық, неге екі жүзділік деген сияқты? Жалпы мынау екі жүзділік деген дүние, ол жаңағы айналып келгенде сол жаңағы тәрбиеге байланысты дүние ғой. Енді ол жердегі бір жағдайлар, мысалы, жаңағы келін болып түскен қызы, иә, ол үйге жаңағы сіңу үшін, жақсы көріну үшін, мысалы, бірде былай, бірде былай жаңағы құбылып, өзінің бір жақсы жағын көрсеткісі келіп,
сонда жағдай жасап кетуі мүмкін. Өйткен ол пенде ғой. Адам болғаннан кейін енді жаңа адам баласы ішінде дейді ғой. Біз мысалы енді әркімнің мінезін, мінез құлқын, оның тәртібін, қандай жерден шыққанын, оның тәрбиесі қалай болғанын білмейміз ғой. Енді сонда жағдайларда жаңа адамда екіжүзділік болады. Бұл енді қазіргі заманда емес, бұл дүние бұрындарда ертеде болған дүние ғой. Әлі сол адамзат өмір сүріп жатқан ортада әлі қалыптасып жатыр. Енді оның бәрі енді бес саусақ бірдей емес қой. Енді бір таяқтың бір ұшы бар, екі ұшы бар дейді. Екі ұшы бар. Енді мысалы енді ол құбылмалы дүние болғаннан кейін жаңағы адамның ішкі дүниесі де құбылмалы ғой. Енді ортаға қарап енді жақсы көріну үшін сондай бір дүниелер жасайды. Біз жалпы адамзат баласы еліктеушіміз ғой. Енді әртүрлі қыз келіншектер бар. Иә, үйде де жаңа әдемі болып жүретін, жаңа түзде де деген сияқты, иә, сыртта жұмысқа одан кейін мындай қыз келіншектер бар. Үйде жаңағыдай өзіне қарамайды да, сыртқа шыққанда бірден жаңағы әп әдемі сұлу болып шығады, иә. Бұл дұрыс па? Енді ол жағдайға байланысты. Кейбір әйелдер жас босанып, үйдің жұмысы бар, ата-енесімен тұрады, тірлікті тауысып біте алмай жатады, тамағы бар, соның барлығына үлгере алмай, өзіне қарайтын уақыт таба алмай жататын бар. Бірақ әйел адам әр нәрсенің өз орнын білу керек сияқты. Өзіне де қарап, балалардың тәрбиесіне де, ерінің көңілін тауып та, түзге жұмысқа шыққанда да жұмысын нақты жауапкершілікпен орындаса, оның барлығы сол әйел адамның өзіне жоспар құрып қойып күнделікке, мысалы күнделікті мына күні өзіме қараймын, мына уақытта тамақ жасаймын, мына кезде баламен бір жақсы бір жұмыс алдына бір қандай да бір жоспар құрып қойып, сонда әйел адам өзіне де қарайды, отбасына да үлгереді, жұмысына да үлгереді деп ойлаймын. Енді қазіргі кезде көбінесе үлкен жаңағы ата апаларымыз айтып жатады, иә, ұлда ұят, қызда қылық қалмады деп айтып жатады. Бұнымен қаншалықты келісесіздер? Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді дейді, иә. Соның кебінін киіп тұр ғой қазіргі көп ортада жалпы. Енді бұны бір кішігірім қазіргі замандағы, қазіргі ортадағы отбасыдан ақ көруге байқауға болады. Күнделікті тұрмыстан. Мысалы, қазір әлеуметтік желілер өте мықты дамып жатыр ғой. Қазір үйге барсаңыз, кез келген үйге барсаңыз, жаңа балалардың, екі баланың қолында екі ұялы телефон, иә, сотка ұстап жүрді мысалы. Содан неше түрлі жаңағы TikTok болсын, басқа дүниелерден бір шетелдің бір болмаса жаңағы бір жаман қылық жасаған дүниелерді сол сияқты дүниеге, жеңіл дүниеге құмартып кетеді. Ал енді соны көрген ұл, соны көрген қыз соған еліктеп, соның киіміне еліктеп, соның іс-әрекетіне қарап жаңағы өзінің қылығын өзгертіп жатыр. Кәдімгі қылықтың бәрі өзгеріп кетті. Бұрынғы жаңағы ақ сүйек ойнау, бұрынғы біздің жаңағы алты бақанға қыз жігіт болып жаңағы шығу, оның бәрі қалыпты. Көп дүниеміз өзгеріп кетті. Сол үшін жаңағы қазіргі ұлдан ұят, қыздан қылық. Қалай ойлайсыз, жалпы енді осының барлығы қазіргі заман талабы сияқты меніңше? Қалай ойлайсыздар? Жалпы енді заман талабы деген дүниені айтып жатамыз ғой. Заман талабы дейміз, иә. Бірақ әрбір отбасы, әрбір отбасының өзіне бір құндылық керек. Мысалы, отан отбасынан басталады дейді. Мысалы, біз үйімізде өзіміздің қазақи дәстүріміз бойынша балаларға тәрбие берсек, жаңағы қолындағы ұялы телефон ұстап жүргенде айналайын деп жаңағы тәрбиемізді айтып, өзімізге алып мысалы, иә, бір басқаша бір мысалы асық ойнатып, болмаса жаңағы жерде көшеге шығарып, атқа мінгізіп, болмаса жаңағы серуендетіп, болмаса былай кең байтақ даламызды көрсетіп, көз аясын басқа дүниеге ауыстырып өзгерсіп, ол балаларда жаңағы отанға деген, жерге деген, ұлтқа деген бір көзқарас болады. Рахмет, қуанышымызда. Қорытындылайықшы хабарымызды. Қорытындылай келе, тәрбие тал бесіктен деп айтамыз ғой. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді. Осы тақырыпқа келген кезде қылықты әйел дегеніміз сол өзінің тәрбиесімен, жүрегіндегі иманымен, білімімен,
өзінің ер азаматының алдында, отбасының, қайын жұртының, туған туысының алдында қашанда қадірлі болу керек деп ойлаймын. Сыпайылығы мен ең бастысы сол тәрбиесі, және де әйел адамның өзі негізі басты міндетті миссиясы дейміз, ол дүниеге ұрпақ әкелу дейміз. Сол ұрпағына келіп, саналы, тәрбиелі ұрпақтарды өсіріп жеткізсе, сол нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Қаныш мырза, қысқа да нұсқа қорытындыласақ, бізде бір минут қана уақытымыз бар. Енді бұл жерде қысқа нұсқа айтатын болсақ, бірінші жүректегі иманға байланысты. Жүрегімізде иман болса, барлық дүние дұрысталады. Иманның ішінде иба, барлығы әдептің бәрі жатыр. Сондықтан бірінші иманымыз мықты болсын. Рахмет, енді расымен де сіздерге уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Құрметті қыз келіншектер, аналар, жаңа отау құрған жас келіндер. Өзі нәзік, сөзі жібектей әйелге ер адам күн сайын ғашық болатынын ұмытпайық дегіміз келеді. Осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман саулықта жолығайық.